Қытай Шарқы Түркістанда ырқи ва мәдениет қырғынчылығы жүргізіп атқан бір вақытта, Қытайның Қазақстандағы бас әлшісі Шарқы Түркістандағы жиылыш лагерлеріне ақлап, бір адам Қытай тілін мо сөйлемесе, қандайсыға кішілік құқықтан сөз ашқыл болды деді. О яна гуахтық берген кишиләрнең Хытайга каршы күчләр тарафыдан күшкертелгәнлеген әйтте. Хытайның Яршары вакыт гезде якында баш элчи Шинҗан хакыйкатларын сөзлде темиста бер зиярат хатырсы илан кылган. Хытайның Казакъстанки баш элчи Жан Шау көплегән Казакъстан тараткынларының зияратын кубул кылганда Шинҗанда йыгылыш лагерлары юк, гулагмы юк, фақат кеспи тәрбиялеш мәркәзләре бар. Кишилик хукук мәсьәлесе килгәндә, әгәр бер кеше үз дәүләтенең телен белмәсә, яза алмаса, кандакмы кишилик хукукның сөз ашкылы булды дигән. Америка Мәркәзе истихбарат идарәсе Huawei şirketini Хытай дәүләт бехатерлек тармакларының мәблигын кабул кылыш белән әйтелде. Америка Мәркәзе истихбарат идарәсе Huawei-ни Мәркәзе дәүләт бехатерлек комитеты, Хытай халык азатлык армиясе ва башка бер дәүләт истихбарат органының килгән мәблигларын кабул кылыш белән әйтелгән. Америка Федерация хөкүмәтенең торды чекләнгән Huawei-ның иттифакташ дәүләтләрнең 5-нче курылышыга катнашышының алдыны илеш өчен тырышмакта. Шарқы Түркістан Ұшыр Мәркізді Шарқы Түркістан Кірзесі намлық иғын өткізілді. Шарқы Түркістан Ұшыр Мәркізінің тәкліпігі бинаен Түркия Хаджи Байрам Вәли Университетінің оқытқучысы профессор доктор Абдыршит Джәлел Қарлық әпәнді, Дейсбургдегі мәркізімізді Шарқы Түркістан Кірзесі вә мәдениет темісті лексия сөзілді. Иғынға бұ райондегі әмәви тәшкілатларының вәкілләре, шундайлар Бельгия вә Голландиядан келген фаалиетчілер іштирак қылды. Шри-Ланканың пайтақты Коломбо вә Нигамбо, Баттикалу шәһәрләрендә 3 мехманхана вә 3 черкау 21 апрель шу яр вакыты саат 8:45-тә бер вакытта һуҗум гочырды. Уның аркасыдан яңа 2 ярда өзне кошу партлатыш вакыасы йөз бәрди. Вакаләдә аз дигәндә 207 кеше өлеп, 500-дан артык кеше ярланды. Дәүләт миқиясында кочыгы чыгыш чекләнде. Шри-Ланка президенты Сирисена партлаш вакыйларын чөчегәнлеген белдерде ва кишләрне тәмкин булышка чакырды. Шри-Ланка баш министры Викрамасиха пәскәш һуҗумны күчлек әйтелгәнлеген белдерде ва барлык шри-ланкалыкларны бу трагедиялык мәзгилдә бер ва күчлек булышка чакырмын диде. Бу һуҗумлардан аз дигәндә икесенең өзне кошу партлаты шикәнлеге җәзмәштерелде. Һуҗумны хәзергечә бер тәшкилат үстәгә алмады. Афғанистан телеграф идарасы бинасы қылынған вә 7 кишінің жыныға заман болған хүчімні Даиш үстіге алды. Жүмә күнкі бомба хүчімыда бір адам бина алдыда өзіні партлатқанын кин, 3 хүчімчі бинағы кірішкі ұрынған вә бұ 3 хүчімчі амалық кішілі тәрпеден өлтірілді. Бұ жарияңда 4 пұқра вә 3 нәбір амалық хадымы хайатыдан айрылды. Даиш Хурасан дәпмо билинген Даишның Афғанистан тармақы 2015 жылдың бұян Афғанистанда актив хүчім қозғап келмекте. Hujumchilar daim Afg'oniston armiyasi, Taliban va Amerika askarlaridan nishon qilib keldi.